Сәлеметсіздер ме, құрметті менің көрермендер? Неге? Осындай ауылға балалар көп келмейді. Балалар, егер де бізді көріп отырсаңдар, лайк басып тіркеліп, және де осындай ауылы керемет, табиғаты керемет ауылға келмейсіздер ме? Қараңыздаршы, адамдар көп болып ойнап жүр. Осы балалар сияқты ойнамайсыздар ма? Халайық. Және де сіздерге бұл ойыннан да басқа керемет заттарды айтатын боламын. Сәлеметсіз. Және де бұл ауылдың ауасы не деген ғажап еді. Мына жердегі көк шөпті көрдіңіздер ме? Қазір күз мезгілі болса да, жерде бәрі көк шөп. Қараңыздаршы, неше түрлі жануарлар жайылып жүр. Қамыс өсіп тұр. Аспан деген бұлтты, алайда өте әдемі көрінісі бар. Үйлер де тым көп емес. Қаланың ауасынан көрі бұл ауылдың ауасы бәрімізге жақсы әсер етеді. Қарасаңыздаршы, тіпті таудың етегі деуге де болады. Ойыс әдемі жүр. Тіпті қыста келсеңіздер бұл жерге, шаналарыңызды ала келіңіздер. Мына жаққа қар басқан кезде сырғанайтын жер көп болады. Ауылдың ерекшеліктері осы. Тағы да басқа ерекшеліктерін қазір айтамын. Жаңағы айтқанымда неше түрлі жануарлар жүр. Әне ешкі жатыр, әне қой жайылып жүр, әне ит те тұр. Түрлі жылқылар мен бұзау да бар. Міне, бұның бәрі сіздерге теспейді. Келіп өз көздеріңізбен көріп, ғажап болып қайтпайсыздар ма? Жүріңді жерді көрсетейін. Балалардың бұл жақта қалай мәз болып ойнайтынын көрейік. Ой, мен де таяқ алып балалармен бірге ойнап кетіппін. Міне балалар осылай құммен ойнайды. Осындай таза ауасы бар жер барлық балаға жағады деп ойлаймын. Достар, осындай ауасы таза жерге келіп, тауға келіп, ауылға келіп демалыңыздаршы. Егер де әкімшілік мұнда ешкімнің келмегенін көрсе, онда бұл жерді тағы бір қалаға айналдырып, ең жаман жерге тағы да айналдырып жібереді.